Жер реформасы жөніндегі комиссия өңірлерге нақты шешіммен баруға келісті. Естеріңізге салайық, бүгін комиссия мүшелері кезекті отырыс барысында үш сауал бойынша пікір алмасқан болатын. Жерді жалға беру шарттарын қайта қарау, шегара маңындағы жерлердің қандай қашықтықта болу керектігі және жайылым мәселесі бойынша бірқатар ұсыныс айтылды. Комиссия төрағасы Асқар Мырзахметов бүгінгі күнге дейін біраз пікір тыңдалып, ұсыныстар ескерілгенін айтты. Енді оларды бір жүйеге келтіріп, нақты шешімдер шығару керек. Мұнымен қоса, ұсыныс бойынша комиссия мүшелері ендігі жерде топтаса жұмыс істеп, апта сайын бір емес бірнеше өңірді қамтуы мүмкін. Бүгінгі айтылған ұсыныстардың бәрін ескере отырып, бүгінгі күнге дейін істелген жұмыстың бәріне қоса, енді келесі аптада біз өңірге баратын болсақ, арғы отырысқа онда қандай нақты шешім қабылданған жөнінен осын тағы да қарасақ. Яғни айтайын деп отырғаным, бүгінгі формат көрсетіп отырғандағыдай, арасында комиссияның да отырысын осы Астанада осындай деңгейде өткізіп, осындай тұрғыда өткізіп, нақты туындаған мәселелер бойынша белгілі бір шешімге келіп, сол шешімдер бойынша келесі өңірге барған кезде соны айтып отырсақ, меніңше осы дұрыс қой деп есептейміз.